көптеген колхоздар қозарымыз тоғы болып кетті. Жаңа фермерске хозяйство құрдық біздер. Солардың көбінің қазір айтып отыр, аты бар да саты жоқ, жері бар, адамы жоқ. Олар оны игере алмай қалды. Ал тоғы болса, бірді жарым жаңағы төлегендіктердің тоғы сияқты тоғылар ғана аяғынан тік тұрып кеткен болар, қалған тоғылар ыдырап-ыдырап совхоз далада қалды, қазір халық өзімен өзі. Екінші кризистен шығамыз деп біздер завод фабрикаларымызды, өндіріс орындарын түгел саттық. Мына приватизация халыққа ақша керек, біз халықтың жағдайын көтереміз деп оны жоқ қылдық. Ойбай, үшінші кризистен шығамыз деп біздер балалар бақшаларын саттық түгелдей. Ол да жоқ болып кетті, көріп отырмыз. Енді бізде қалып тұрған жалғыз жеріміз мемлекеттік қарауындағы мемлекеттік жері. Енді біз соны сатсақ, осы кризистен шығамыз, халықтың жағдайын түзейміз деп отырмыз. А кейінгі кризистен не сатып шығамыз? Халқымызды біздер құлдыққа сатып шығамыз ба? Осыны ойлап тұрмыз. Енді бір көтеретін мәселе, мына мектеп бітірген жастардан 16 жастан бастап 35 жасқа дейінгі арадағы жастардың нешеуі жұмыссыз жүр? Осыны кім списогын алып отыр біздерге? Кім осының санын біледі біздің облыста? Біздер жастарға неге ренжиміз? Жастар біздің балаларымыз ғой, біреуіміздің ініміз, біреуіміздің баламыз. Біздер жастардың бәрін неге ақымақ жасаймыз? Біздер түні бойы қазір қоссаңдар, түнімен Россияның телевизор кешегі 21-дегі оқиғаны біздің балаларды дырылдатып қазақты қазақ сөйлеп баратқанын көрсетіп отыр. Ол біздің намысымызға тимей ме, тиеді ол. Неге біз өз балаларымыздың бәрін жау көреміз? Неге біздер балаларымыздың бәрін оппозиционер көреміз? Бәрі оппозиционер емес, балаларға түсіндіру керек. Мен 21 күні базарда болдым, орталық базарда, тамақ алуға бар. Мен еңіріп жылап тұрған әйелдерді шошып кеттім. Не болды дегенімде, мына балаларымызды сүйреп әкетіп жатыр, не істейміз деп жылап. Маған елуден адам жиналды, мен халықпен жұмыс істедім. 45 минут оларға түсінік жұмыстарын жүргіздім. Сонда сіз қайда жұмыс істейсіз деп сұрады мені. Мен айтамын, еш жерде жұмыс істемеймін, мен қазір пенсионермін.